Журналистер кәсіби мереке қарсаңында табиғат аясында ой жарыстырды. Облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы жанындағы журналистер мен сарапшылар клубының ұйытқы болуымен өткен іс-шарада қаламгерлер медиа сауаттылық бойынша түрлі сұрақтарға жауап беріп, үздікті анықтады. Шарада алдымен облыстық қоғамдық келісім мекемесінің директоры Бақытжан Камалов сөз алып, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің қоғамдағы рөлі мен маңыздылығына тоқталды. Мұнан кейін журналистика саласына сүбелі үлес қосқан бірқатар журналист түрлі номинациялар бойынша марапатталды. Ал интеллектуалды сайысқа қатысқан командалар алты кезең бойынша бақ сынады. Олар киберқауіпсіздік, медиа сауаттылық, IT бағыты бойынша түрлі сұрақтарға жауап беріп, викториналық ойындарға қатысты. Үздік атанған командалар алғыс хат және естелік сыйлықтармен марапатталды. Қазақстан халқының бірегейлігін сақтаудағы барлық мемлекеттік саясатты халыққа түрлі бағытта жеткізетін, яғни телеарналар арқылы, радио арқылы, баспа құралдары арқылы жеткізетін осы біздің журналистер клубының мүшелері, бақ өкілдері. Сондықтан да біз осы түрлі форматтағы кездесулерді ұйымдастырудағы мақсатымыз өз ықыластарымызды білдіру және ерекше осы құрмет көрсетудің бір жолы деп есептейміз.